21-ші ғасырда тек қаржылы еңбек қана қазақстандықтардың әл-ауқатын арттырып, жаңа сапалы өмір жетістігіне жеткізеді. Елдегі индустрияландыру шарасы қарқынды дамып, өз ісінің шеберлері еңбек ететін өндіріс пен кәсіпорындар саны көбеюде. Работаю здесь уже 2 года. Бұл жерде жұмыс істеп жүргеніме 2 жыл болды. Жетекші атанғаныма көп бола қойған жоқ. Біздің жұмыс оңай емес, алайда қызықты. У нас непростая работа, интересная работа. Менің әкем тракторшы болып жұмыс жасаған. Қазіргі таңда өзінің шаруа қожалығында қызмет етеді. Ана мектепте мұғалім болып қызмет етті. Бүгінгі күні ауданымызда кітапханашы болып жұмыс істейді. Мен өз мамандығымды өзім таңдадым. Я сам выбрал. Мне было интересно вот эта профессия. Работа у нас очень интересная. Біздің жұмыс өте қызықты. Әрдайым жаңашылдық орын алып тұрады. Жаңа спектакльдер, жаңа концерттер, іс-шаралар ұйымдастырылады. Міне солардың өткізілу жұмыстарына біз жауаптымыз. Полностью отвечаем за их проведение. В Астане я нахожусь с 2010 года. Я сам. Мен Астанаға 2010 жылы қоныс аудардым. Жалпы өзім Батыс Қазақстан облысы Орал өңірінің маңындағы Тасқала ауылынан боламын. Мен Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінің құрылыс инженері мамандығын оқығанмын. Бір кездері құрылыс саласында еңбек еттім. Міне осылайша мен театрға тап болдым. Вот так я попал в театр. Спектакль өтетін күні қойылымның алдында, яғни 3 сағат бұрын техникалық дайындық жүргіземіз. Әрине толқиымыз, уайымдаймыз. Барлығы интеркомды киіп, рациямен байланыс орнатады. Осылайша бір-бірлерін бақылайды. Себебі жұмыс оңай емес. Жоғарғы және төменгі машиналар үнемі қозғалыс үстінде болады. Сондықтан да әрдайым бақылау керек. Всегда у нас двигается вверх, нижняя машинерия и всему должен постоянный контроль. Ситуация. Барлығы репертуарға байланысты. Мәселен, бүгін Спартак спектаклін дайындасақ, келесі күні басқа қойылым сахналануы мүмкін. Монтаж, жарық, түсірілім жұмыстарына 2 күн беріледі. Біз 2 күн ішінде сахнаны дайындап үлгеруіміз тиіс. Содан соң балет жұмы келіп, дайындық жұмыстарын өткізеді. Дайындық жұмыстарына барлығымыз қатысамыз, яғни біз декорацияларды ауыстырумен айналысамыз. Делаем смену декораций, смену перемен. Во время проведения спектакля я нахожусь. Спектакль өтетін уақытта мен режиссер көмекшісін жанында боламын. Артық шу шықпас үшін сахна сыртын бақылаймыз. Есімен, никто не шумел. У нас в отделе. Біздің бөлімде көбінесе жастар жұмыс жасайды. Барлықтары ірі денелі азаматтар. Кейбір спектакльдердің декорациялары өте үлкен, жұмыс өте қызықты. Менің машинист жұмысшыларым өздеріне сақтандыру белдіктерін тағып, сол декорацияларды көтереді. Баши декорация. Біз әлі де еңбек етіп, дами түсетін боламыз. Жаңа белестерді бағындырып, жаңа спектакльдерді қоюды көздейміз. Елбасымыз айтып өткендей, Қазақстанның болашағы жастарға байланысты. Егер де барлығы еңбек етсе, біз сол шынды бағындырамыз. Біз еңбек еліміз. Наше будущее зависит от молодежи.